О, тұрдым. Так, сағат қанша? О, 2 болыпты ғой сағат деймін. Мә, түске дейін ұйықтаппын ғой кішкене. Далаға шығып, серуендеп, таза ауа жұтып, қайтайын. Е, досым, осы ауыл ма? Картада осы ауыл деп көрсетіп еді ғой. Не? Осы шығар. Қаш, қаш, адам келе жатыр, қаш, адам келе жатыр. Ей, тоқта, тоқта, қашпа. Ей, ей, қашпа, қашпа. Қашпа. Ей, тоқта, ойбай, қашпа. Оф, ей, ей, қашпа, қашпа, тоқта, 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 тоқта. Қаяқтан ол? Қашпа. Ей, қашпа, ананың ішінде жарғанаттар бар. Осы нені жауып тастау керек еді. Е, не болды сонша қашып? Өзі сен маған тисін деп жатсың ғой, қаштым. Ей, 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 ана жанындағы досың қайда, тоқта. Ей, қашпа, қашпа. Досым, көмектес, досым. Ей, қашпа. Өлтірейін деп жатыр, мен бауыздайын деп жатыр. Кәні қайда? Ей, өлтірмеймін ешкім. Мен, ей, мен өлтірмеймін. Кет, Ей, сендердің аттарың кім? Кет, Мен кет, өлтірмеймін. Ай, Алдымен сенің атың кім, соны айт. Менің атым Дарный, яғни Дарын. Ал менікі Дико, яғни Диас. А сенікі атың кім? Менің атым Ханзада. Бірақ хан. Қысқартып хан деймін десе. Е, жүріңдер. Е, сендер бұл ауылға не үшін келдіңдер? Қандай ауылға келулерің керек еді, не үшін? 27-ші ауылға. А, онда сендер қателеспепсіңдер. Мынау таза 27-ші ауыл. Бұл жақтың әкімі қайда? А, әкімі ана тастан жасалған, ана мұнара сияқты үйді. Жүріңдер, көрсетейін, апарайын. Онда көп екен үйлер. Кузница. Е, кузница менің үйім ол. А, кузницаның. Міне осы үйде. Жарайды. Ей, Мә, әкім жоқ қой. Әкім? Әкім жоқ. Әкім. Мә? Әкім ол келді. Әкім келді. Қайсы? Саламатсыз ба, әкім мырза? Саламатсыздар ма? Сендерге не керек? Бізге, біз осы ауылға жақын жаңа ғана келдік. Бізге 2 үй керек. 2 үй дегенде сендер күзетші болып жұмысқа кірейін деп жатсыздар ма? Или былай қарғабай жұмысшы боласыздар ма? Егер де күзетші болып жұмыс жасасаңдар, сендерге мына кузница тегін беріледі. Не? Білмедім бұны. Жақсы, ойлап көріңдер. Жүр, досым, ойланып алайықшы. Не дейді құсым? Кузницаға қонайын деп жатыр ма? Жүр, досым. Жүр, досым, мен ойланып көрейікші. Әкім мырза, мен қазір келемін. Жақсы, жақсы, келсең болды. Кел, досым, досым. Не Сен болды? күзетші болып жұмыс істейтін бе? Мен Мен күзетші болып жұмыс істейтін шығармын. Бірақ бөтен үй сатып алғым келеді. Мен егінші болып жұмыс істегім келеді. Бұл қазір егінші деген жұмыс бар ма екен? Әкімнен сұрап көрейік. Әкім Жүр, досым. жоқ деңіз, әкім, әкім жоқ деңіз. Ая деңіз. Әкім мырза? О, ау. Бұл ауылда егінші жұмысы бар ма? Өкінішке қарата жоқ. Неге? Енді біздің ауылда егіншілер тым көп. Егінші тіпті артығымен кетіп қалған. Бізде тіпті 2 емес, одан да көп үй сатылады. Яғни қысқасын айтқанда, жаңадан салынған ауыл. Досым, егінші жұмысы жоқ екен. Енді не істеймін? Өкінішке орай. Білмедім, күзетші болып жүре беретін шығармыз. Одан кейін барып бір көреміз, күзетші болып жұмыс істейік. Тағы алмай жатса көшіп кете қоямыз бұл ауылдан да. Иә. Так. Жақсы, бәсеке, Ал біз өздерің біліңдер, ал мен. Біз күзетші болып жұмыс істейміз Дейтін деп болдық. шештік. Бірақ кузницада тұрмаймыз. О, жақсы болды. Жақсы, онда маған бір үй алу үшін маған 3 алтын бересіңдер. Әңгіме жоқ. Мәз. Алыңыз. О, рахмет сендерге. Анау тұрған үйге барып қосыңыздар. Қайсысы? Е, жүріңдер, үш алтындық үйді көрсетейін сендерге. Міне, мынау 3 алтындық үй. Міне, осы 3 алтындық үй. Сосын, бұда қайсысын тұрасыңдар? Мен бұда тұра алмай шығамын. Мен де тұра алмаймын. Біз екеумізге бір нән үй керек еді. Бізге Осыдан нән басқа керек, 3 алтындық бірақ үй жоқ. бөлек тұратын шығармыз. Екеумізге Маған көрші болып тұрайық. Мынау Қасымызға. үш алмаз. Сен мынада Мынау тұр. кешірім сұраймын. Мен мынада тұрайын. Қазір мен келем. Так, Дарын, Дарын. Осы әйтеуір 3 алтындық үй, осыны алмасаңдар, бұдан басқа 3 алтындық үй. Мен мынаны алам деп шештім, досым, ана мынаны алам деп шештім. Иә. Қабылда. Бұлар келе ме 3 алма? Егер де жаңа екеуінің нелерін қосатын болсаңдар, осы үйді алуға болады. Қайсы? Бірақ ол бұл үй сатып алған екен. Бұл үй сатып алған, Мұны үй, короче, и сосын ана үй. Жарайды, онда біз осында тұрамыз. Ох ты. Так. Біз өте қатты шаршап келдік. Ұйықтап алайықшы. Давай. Ұйықтап алайыншы, шаршап. О, кешке дейін ұйықтаппын. Ойбай, кетейік. Не істеп жүр осы шетелдер? Мұрын. Ей! Ей! Ей, кеш батып кетті ғой. Ей, ол емес, 3 алтындық үй. Жындысың ба сен, не біреудің үйіне қонып шықпағың не? Анау 3 алтындық үй. Жарайды, жарайды. Ойбай, ойбай, кет бар, кет, ойбай. Көмектесем досым. Так. А, досым саған еш нәрсе болған жоқ қой, кете берейін. Бірінші рет көріп тұрсыңдар ма? Иә. Мынау не? Енді күнде көретін боласыңдар. Бұл ауыл өте керемет, бірақ бұл ауылға құбыжықтар шабуыл жасап тұрады. Алдыңғы бір ауылға да, 25-ші ауылға да құбыжықтар шабуылдаған. Мен ол ауылда тұрғанмын ғой. Ох ты. Бірақ көшіп кеттіңіз. Ойбай. Иә, көшіп кеттім. Тоқтаңызшы, Дарын. Жүріңдер, кеттік. Досым, мына жақта тағы да дәл сондай манағы Владинка. Жүріңдер, кеттік. Мынау менің үйіме келіңдер. Өлтірдім біреуін. Мен ойлап таптым. Менің үйіме кел, давай, бол, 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 бол. Менің үйіме кел. Досым, кір, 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 кір. Кір, кір, бол. Есік жабасам. Мә. Тамақ жеп алайықшы, тамақ. Ой, мен манағы неден келген? Одан маған бір зат түсті. Мен оны не істеймін? Қандай зат? Нитік. Оны тастай сал. Ол тоқ, ойбай. Ол жұтпа шейін, керек емес. Так, мә. Жоға бар. Жарайды, қазір кішкене. Жеделге тиісіп жатыр. Қазір. Жеделді өлтіріп тастадым. Ал тірі. Аяғында жүр екен ғой. Жеделді өлтірме. Жедел дегеніміз мұрны дәу адамдарды жедел деп айтады. Яғни бұл 27-ші ауыл дегенде, бұның ауылдың аты Жарзақыл бір нәрсе жүр, жарзақыл. Жарзақыл бір нәрсе. Оған жақындама, ол крипер. Қол жоқ па? Қол жоқ, жарзақыл төрт аяқпен. Онда оған жақындама, ол крипер. Дереу қашыңдар. Ән жүр. Краш. Барма оған. Так, бұнымен өзім айналысам. Қаш. Зомби. Қаш, бұнымен өзім айналысам. Мұртын құрттай адам. Ей, менің үйімде отыра тұрыңдар. Мен қазір келем. Так. Есікті аш. Ох ты, так, киімдерді алдым. Міне, бері келіңдер. Тоқта. Не істейміз? Мә. Не істейміз? Кір, тоқта. Мә. Не болды? Мә. Бөлісіп алыңдар. Досым, маған берсеңші. Қазір берем, досым. Так, ал. Бөлісіп алыңдар. Бөлісіп алайық, досым. Киініп алыңдар, сауыт бұл. Қайдасың, досым? Мен мына жақта сенен неге келіп бардым? Так, мен оған мен ауылды қорғаймын. Мына жап-жасыл. Жап-жасылға жақындамаңдар. Так. Ой. Мынау. Қай жерге жап? Досым, маған да бер. Так, досым. Бұл тағы қаяқта жүр? Қарным ашты қатты. Мә. Мә. Ух ты, эндермен, қара, қара, ұзын бойлыға көрсеңдер, оның көзіне қарамаңдар. Оны өзім салсайын тартамын. Уа, мә саған. Ой, мына, ей, айтпақшы, кішкентай зомбидан абайлаңдар, ол өте мықты. Және де жедел бар. Құтқарыңдар, құтқарыңдар, құтқар. Мә, өлтіріңдер. Уа. Қатты қарным ашты. Жартылар толып жатыр. Жоқ, ай. Мә саған, мә, мә. Ох ты. Жасыл адамдар. О, эндер, мен, эндер прорывын алып алдым. Мынау қандай ет? Так. Зомбиларды. Ей, ол зомбидің етін жеме. Мынау не? Ух, шабуыл жасаңдар. Үлкен өрмекшілер. Оңбаған. Міс. Мына аяқта қырғын крипер, зомбилар жүр. Атын жаттап алдың ба? Крипер дегенде естуім бар. Ух ты. Оның жанына біреу жақындағанда ол Жоқ, жарылады. Галем, жаман ойлама. Мен саған жамандығым жоқ. Галем, жаман ойлама. Галем. Крипер туралы естігенім бар. Алар мені ұрды, өлтіреді. Оның жанына жақындағанда адамдар Өлтіреді мені қазір. Галемді, Ай, мынау Галемді садақсыз. ақылға көндір. Сен кім тағы да? Ей, Галемді айтыңдаршы. Мен әдейі істеген жоқ. Мен әдейі істемегенімді. Әйтпесе ол мені сырттан күтіп тұр. Тоқта. Галем. Ассалаумағалейкум, братан, он дымда. Галем, ол Кінәсі дымда жоқ қой, істеген братан. жоқ. Братан, тиіспей қойшы, братан. Ол дымда істеген жоқ. Болды, кешірші. Кешіріңізші. Так, мен мына жақтан пайда болдым ғой. Так, Зомби қалған, жителдің есігін сындырып жатыр зомби. онда, Оңбаған. онда оларды өлтіріңдер. Е, птичка барым, белгілі. Так, Ұрма мені. Ал так, зомбидің голем, еті. голем братан қайда? Голем братан, Менікі шахтаға түсіп аяғым сынып қалды. Ей, досым. көмектес, Ей, ей. Досым. көмектес. Досым. Так, бүйтіп шық. Жүр, давай, шық, хан, жүр кеттік, қолынан ұста. Мә, Таң атып бара жатыр. о, жақсы. Кәнеки. Бірақ криперлер таңға өлмейді, күнде. Бұлар тек түнде шығады. Мә саған! Жоқ! Бұл қалай болғаны? Мынадан абайлаңдар. Өйткені бұл скелет пауктың үстіне мініп алған. Мә саған, мә. Бері көмектесіңдер. Қайда? Баратыр. Баратыр, мам. Түсіп қалды үстінен. Ух. Уа! Жоқ. Қап-қара мына жақта труба жүр, труба, труба, қап-қара труба. Әй, мында саудагерлер келіп тұр. Әй, қазір сауда жасайтын кез емес. Голем братан қайда? Голем братан. Қатты Маған біреу атып жатыр. Жоқ. Қарны ашты ма, досым? Е, Менде ет бар еді, мана. Жолда бір екі адам Бергендер, өлтіріп алып едім. менде тамақ бар, керек емес. Ух. Жарайсыңдар. Бірінші күннен тоқта, мен Голем братаннан кешірім сұрап қайтайын. Голем братан, бағанағы үшін кешірші, мен сені ұрған жоқпын, просто тиіп кетті саған. О, мә, кешір, мен сені дұрыс түсінбей қалдым. Сондықтан мені кешірерсің. Жарайды, кешіремін ғой. Мені де кешір, сен байқамай тиіп кетті. Мен, сен мені кешірсең, мен де сені кешіремін ғой. Жақсы, болды. Все, достасайық қой. Жарайды, достасайық. О. Енді біз не істейміз екінші күні? Енді, короче, екінші күн дегенде, молодец, жарайсыңдар, екінші күнде, білмеймін, өздерің біліңдер екінші күн дегенде. Зомбилар шабуыл жасамайтын шығар әзір. Кешке дайындалыңдар, ей. Ей, сен не істеп жүрсің? Даран, Ау, қолымды қара. не? Зомби тістеді. Оны ара, қалай сонда? Білмеймін, жаңа. Білмеймін, мен тұрмын. А? Шабуылға дайын тұрмын досым басында. Онда ол қауіпті болу керек. Сенде дәрілер бар ма? Ана Бұны қараңғы жерге қамап қой.